Сәлем, сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Біздің YouTube каналымызға қош келдіңіздер. YouTube каналымызға біраз болып қалыпты видео салмағалы. Бүгін біз Айнараны мектепке дайындаймыз. Қаласа, біздің Айнара мектепке барады, бұйыртса. Үй, жаным, соған канцтовар алуға келдік. Кеттік па, Айнара? Бастаймыз ба? Давай. Кеттік. Мінекей, ручка таңдап тұрмыз. Курими, Курими деп Курумиді алды. Енді обычный ручканы аламыз қазір. Онда неше түрлі ручкалар бар екен. Қараңыздар. Бағалары 50 теңге, 100 теңге, 80 теңге. Қандай екен? Жоқ та? А, бұрап ашам екен. Күшті. Таңдап тұрмыз әлі де ручкаларды. Мына ручканы аламын дейді. Қызыл ручка. Көк ручка ғой бірақ, иә, қызыл болып тұрған. Таңдап жатырмыз. Мінекей. Курими, Курумилары қызыма. Фри өшіргіш. Мынау точилка екен мына жағы. И мына жағы өшіргіш, иә, қанашшы. Мына жағы өшіргіш екен. Бас киім кигізіп қойса, мына жағы точилка. Үш иә? Осы қызыл түсін аласың ба? Иә. Қызыл түсін аламыз дейді, осы фри сияқтысын. Ма. Қараңыздар, неше түрлі өшіргіштер бар екен. Күшті, иә? Өзім мектепке барғым кетті ғой дайындалып. Қараңыздар, неше түрлі қаламдар таңдап жатырмыз. Фломастерлер. Иә? Мынаны аламын. Осы розовыйды аласың ба? Иә. Қайшы алып жатырмыз, ертең қай қағаз қиып, еңбек сабағында үйренесің. А, Курими, Курими деп неше түрлі Курумиларды жинап жатырмық. Ала ғой. Сосын мынандай су ал, краскаге. Біреулік жете ме екен, екеулік па? Ала ғой. Пластилинге келдік. Қандай пластилин аламыз? Неше түрлі пластилиндер, гуаштар. Мынандай пластилин аламын. Соны үлкенін аламыз ба? Пока 10 штуктық ала берейік па? Или мынандай ма? Көру керек. Неше түрлі пеналдар бар екен. Қайсысын таңдап тұрсың, Айнара? Мынаны аламын. Кән? Осыны алып көреміз ба? Иә. Жарайды, маған ала ғой. Сен алып кірейік. Аш, аш. Аш, аш, қыз. Мына жақта інім жүр менің. Көмектесіп. Ананы бүйтіп ашасың. Ашасың. О, екі замогы бар екен, иә? Бүйтіп ашасың. Аша ғой. Ішінен жүр. Болады, ала ғой, жаным. Ортадан Курими не пенал көріп қалдық тағыны. Осыны ауыстырып алдық. Жаңағы розовыйдан қарағанда. Курими алдық. Сурет дәптер көруге келдік. Біз мына жақта файл алдық, дәптерлер алып алдық. Мынандай жазу дәптер, бірінші сыныптар жазатын. Сосын тор көз. Мынандай дәптер бар екен. Ұнайды. Соны жазып жазып үйретемін. Неше түрлі пеналдарын алып алдық. Дальше аламыз қазір. Ойбай. Жазу үлгісі дейді. Бірінші сынып дейді. Бұлардың бәрін білесің ғой, қызым. Мына нүкте, бүкте дегендердің бәрін білесің ғой. Қазір менің қызым қосып азайтып жүр ғой, менің қызым, иә? Үй, жаным. Мамасы үйретті. Әріптерді жайлап үйреніп жатырмыз. Мінекей, таңда. Цветная бумага. Ішінде неше түрлі түстері бар ше, әртүрлі түс. Қайсысын аласың екен біреуін? Эльза аласың ба? Эльза емес қой. Эльза ғой мынау. Не, Барби. Барби аласың ба? Жақсы, аламын. Қуанып жүр. Қызық па екен мектепке дайындалған? А? Сабақ оқисың енді. Күнде барасың. Айнара, кел. Мынандай сурет салатын дәптер, альбом таңдаймыз. Қарашы қоян. Иә. Қара, қоян бар екен, мынандай неше түрлісі бар екен. Қайсысын аласың? Мяу бар екен, мяу, мысық. Тоже қоян, басқа түстермен. Аю бар екен мына. Қайсысын аласың? Мяу аласың ба? Іші аппақ қой, ішіне сурет саласың да. Бұйыртса. Мынандай да түрі бар екен. Осы мяуды аласың ба? Жарайды. Неше түрлісі бар екен? Ең бастысы мына күнделік алып жатырмыз. Күнделік. Куроми тастап алыпты, Куроми күнделік алам деп. Мен бұны не блокнот екен деп тұрсам, күнделік екен. Бұндай күнделік болмайтын шығар, қызым. Мынандай күнделік алайық. Бәйтеректің суретін. Жұмсағы да бар екен. Қаттысы бар екен, қаттысын алайық. А, неше түрлі тетрадьтар. Бәрін ала бергім келеді. Мындай түрлерін алдық. Күшті. Ой. Өзіме сабаққа көріп кеттім ғой. Өзіме сабаққа көріп жатырмын. Та төбесінде атлас, сондай нәрселер пока бұған керек емес шығар, бірінші классқа деп алмай жатырмыз, иә? Көп нәрсені. Керек-керектілерін алып жатырмыз. Листочка алып жатырмыз. Неше түрлі. Фломастер таңдап жүрміз. Мына былай ашылады екен. Жақсы жазам екен деп қарап жатырмын. Мына жақта біз Раянаға да жазатын сызатындарын алып тастадық. Магнит, блокнот, бәрін. Мындай қаптағыш. Дәптер қаптағыш. Заттарымызды алып болды. Санап жатырмыз. Үште төрт суретке түсіп жатыр. Тағы бір магазинге кіріп кеттік. Бұл жақтың бәрінде Куроми, Куроми екен. Барлық затың Куроми болып кететін болды, қызым. Ха? Мінекей, қызымның алғашқы үште төрт фотосы. Кән? Әдемі түсіпсің ғой, Айнара. Иә. Мектепке енді өткіземіз қазір. Мектепке бара жатырмыз документ өткізуге. Не қандай әдемі? Күшті балықтар, иә? Адам сияқты істеп қойыпты күшті. Мама, мына жақта бірнеше бар ғой. Е, Сен қолыңа. Мама, мына жақта бірнеше тұр ғой. Не бар? Сандық па? Шөп па? Ана жақта күшті бірнеше тұр ғой. Сандық па? Иә. Сандық түсіп кеткен ғой, иә. Куча, жаным менің кучикамендерім. Ал бірінші сыныпқа мектепке документін өткізіп, тамақтанып отырмыз. Ағасы мында, нағашы ағасы Айнара. Ас болсын бізге. Бауырдаққа келдік, как всегда. Осы бауырдақтың сорпасын қараса күшті. Дәмі деген. Жаным, ішпей отыр мына қыз, іш десем. Ішесің ба? Ішемін. Үйге келдік, шаршап, Айнара қызықтап, заттарын қайтадан көріп қарап жатыр. Қазір жоғары реттеп қоямыз. Енді қызым тамақ жасаймыз, иә? Иша. Ал достар, менің ужинға жасаған тамағым осындай болды. Қазір пісіруге салып қоямын духовкада. Әдемі піседі. Мына тауықтың еттері, картошка, сәбіз бәрін салдым. Приправамен күштілеп жасап қойдым. Балаларға вареники пісіріп бердім, жеп алды. Ал достар, осымен бүгінгі блогым аяқталды. Бәріңізге рахмет. Келесі блогта кездескенше. Сау болыңыздар.